Саламатсыздар ма? Билайн қосымшасында Simplay ашуға болады. Ол дегеніміз как Билайн банк сияқты, финансовый крик. Simplay дегеніміз ол кәдімгі төлей аласыз, кэшбэк береді 30%-ке дейін. Банк сияқты ғой, в общем, былай айтқанда, счетыңыз арестте болмайды, Simplay-мен ашсаңыз, сол главный. Счет аресттегілер ғой ана. Продолжить басайық. Так, телефон нөміріңізге хабарлама келеді. Подтвердить басам. Міне, уже карта ашуға болады уже маған. Уже все уже. Так, көрдіңіз бе, мен уже баланспен уже көп нәрсе төлей аламын. Комуслуга, анау, мынау. Мен кәдімгі көп кәдімгі. Мобильный связь дейді, мә, шетелдердікін де толтыруға болады. Көріп отқандай. Онлайн ойын толтыруға болады, мысалы, Steam дейді. Комуслуга дейді. Мына кәдімгі көп екен шынында. Қанша категория бар? Автотранспорт дейді. Так, міне лицевой жазасыз, сумманы жазасыз, продолжить басып төлеуге болады. В общем, мына категорияның бәрін төлеуге болады. Баланспен. Біліп жүремге жазылып, лайк басуды қатты сұраймын. Так, прочее не бар екен. Скайп, единый совокупный платеж бар. Мына 24-тен уже алып тастайды, уже мынау болмайды. Купоны, билеты, мәс, күшті, таң қалып отырмын. Подписаться басып, лайк басуды сұраймын.